Елімізде автомобиль жолдарының қызмет мерзімі бірнеше есе артуы мүмкін. Бұның бірден бір жолы жол құрылысына геотекстилді технологияны ендіру. Отандық жол ғылыми зерттеу институтының ғалымдары көлік қатынасын қауіпсіз әрі сапалы ету үшін осы материалды қолдануға кеңес береді. Ол жаңа тас жол жабынының ең төменгі қабатына төселеді. Заманауи әдістің арқасында жерасты суларының жиналуы мен негізінің шайылуына жол берілмейді. Ең бастысы материал шірімейді, химиялық заттарға төзімді, табиғаттың кез келген тылсым мінезіне бейімделген. Жоғары және төмен температураның әсерінен өз қасиетін жоғалтпайды. Геотекстиль жолдың ойылуынан сақтайды. Яғни жолдың сапасын жақсартып, төсемінің ұзақ уақыт бойы берік қалпын қамтамасыз етеді. Бұл технология автожолдарды салу шығындарында едәуір азайтпақ. Оның арқасында қиыршық тас пен құм әлдеқайда аз жұмсалады. Қазір жаңа әдістеме бойынша Қанаев Қорта трассасының тәжірибелік бөлігіне асфальт төселуде. Мамандардың айтуынша көздеген мақсатқа жету үшін ең алдымен технологиялық үрдісті толық сақтап, жоспардан ауытқымау керек. Не соблюдается температура укладки, не соблюдается... Мен жолға төселетін асфальт және бетон қоспалары немесе басқа қоспаларды сапасыз деп айта алмаймын. Олай деуге құзырым жоқ. Бірақ басым көпшілігі талаптарға сай екенін айта аламын. Технологиялық тұрғыда олардың сапасы әртүрлі болуы мүмкін. Яғни оны жолға төсеу барысында кейбір талаптар сақталмауы мүмкін. Бұл оны қалау технологиясына қатысты. Мәселен, белгілі температура сақталмаса немесе үстінен дұрыс бастырылмаса да сапа бұзылады. Бұл процестердің барлығы техникалық қадағалау қызметтері тарапынан дер кезінде бағаланып отыру керек. Ал тапсырыс берушілердің өкілдері құрылыстың басынан аяғына дейін қатысуы тиіс. Сол кезде біздің жолдардың сапасы жақсырады. Ал біз қанша жерден жақсы әрі сапалы өнім шығарған күннің өзінде ол дұрыс кәдеге жаратылмаса сапа өз-өзінен бұзылады. Бұл қазақстандық ғалымдардың салаға қатысты жалғыз зерттеу емес. Қазір институт мамандары жол төсеу ісінде күкірті қолдану мүмкіндіктерін зерттеп жатыр. Олардың айтуынша, осы химиялық элементтің көмегімен әсіресе елдің батыс аймақтарында сапалы жолдар салу мәселесін шешуге болады. Ғалымдар күкірттен қиыршық тас әзірлеген, ол қарапайым материалдардан бірнеше есе берік болып шықты. Теңіз қабыршықтары мен күкірттің өзара әрекеттесуі осындай ерекше нәтиже берген. Жаңа қосында автожолдардың бұзылуын баяулатады. Отандық сарапшылардың тағы бір өнертабысы нано қоспалы битум. Көміртекті ұнтақ материалдың байланыстыру қабілетін нығайтып, оның сапасын жақсартады. Қазақстандық жол ғылыми зерттеу институты өкілдерінің пайымынша, бұл заманауи өнімдер күрт континентальды климаты елдің жол құрылысы саласын жетілдіруге негіз болмақ.